Ақтөбедегі қарулы қақтығыстардан қаза тапқандар солтүстік қазақстандықтардың да қабырғасын қайыстырды. Өңір тұрғындары лаңкестік шабуылдарды терең күйзеліспен қабылдап, қара жамылған отбасыларына көңіл айтады. Адам санасына сыймайтын әрекетке барған қылмыскерлер қатаң жазалануы тиіс. Сондықтан сын сәтте сабырлық сақтап, елдің қауіпсіздігі мен тыныштығына мән беруіміз керек дейді олар. Елбасы қолына қару алып, адамдарды өлтіргендерге сондай бір қатты жаза болу керек дегеніне мен қосылам. Сондықтан енді біздің парламент ол біздің заңдарды қайта қарау керек деп ойлаймын. Сондықтан бізге қазір керегі бір жағынан күшті көбейтіп, екінші жағынан сондай өзіміз сақтықты көбейтуіміз керек.